Ассаламу алейкум, Алталаштың анасы Сырелі. Төл арнаның тікелей эфирінде қайырлы күн Қызыл Орда ақпараттан хабары. Апта күні сәрсенбі қызыға сәрсенбі парсы тілінен аударғанда төртінші деген мағына береді екен. Бұл парсылаша жаңа аптаның басталуына төрт күн қалды деген сөз, ал қазақ болса сәрсенбіні сәтті күнге балаған қиюы келмей жүрген тірліктің бастауы сәрсенбіде болады деп топшылаған. Олай болса бүгінгі күні ой қалған істеріңіз оңынан орындалсын дейміз. Экран алдына жақсылап жайғасыңыздар, біз хабарымызды бастаймыз. Ал қазір дәстүр бойынша бізде ән тарту. Күлгенің ай сенің жаным күлгенің елестетеді қырдың әсем гүлдерін сыңғырлаған күлкің күміс қоңырау әуезіңмен үміт отын үрледің ей күлгенің сол бір күлкің көкейімде жүр менің ей күлгенің сол бір күлкің көкейімде жүр менің Көздерің ай жылы шуақ көздерің жанарынан кездеспейтін өзгенің бір тылсымды күш бар сенің көзіңде мен ғашықпын бірақ қарап сезгенім ей көздерің мөлдіреген бағым болшы тез менің ей көздерің мөлдіреген бағым болшы тез менің Болмасың ай жарасымды болмасың өн бойыңа өр көңілім толдышын армандаған махаббатым өзіңең сен мен үшін алғаш әрі соңғысың ей болмасың бақыт болып кел қолыма қонғысың ей болмасың бақыт болып кел қолыма қонғысың кел қолыма қонғысым ей болмасын сен мен үшін алғаш әрі соңғысым Біз келе эфирдеміз, хабарымыздары қарай жалғаймыз. Заманың түлкі болса, таз болып шал дейтін тармақ тәмсіл бар еді ғой. Міне, бүгінгінің бас тораны осы секілді. Олай дейтініміз, қазір қоғамда қарақшылықтың сан алуан түрі бар. Ал технология қаштап дамыған сайын, белең алып келе жатқан, кең таралған әрі құлқулығы басым түрі интернет алаяқтық болып отыр. Әсілінде қаржылық алаяқтардың түрлі тетігі бар. Десе де жүргізілген зерттеулер ғаламтордағы қулықтың ең жиі кездесетіні вишинг пен фишинг әдісі екен. Бұл екі бағытқа әккілер әпте машықтанып алған десе, талайда алаяқтар қанша құйтырқы болғанымен интернет қарақшылардың қармағына ілінбеу үшін қарапайым ғана ережелерді сақтансаңыз болғаны. Ол қандай қағидалар экранға зер салайық. Вишинг бұл азаматтардың шоттарынан қаражат ұрлау мақсатында телефон арқылы жасалатын алаяқтықтың бір түрі. Телефон арқылы психологиялық әдістерді қорқытуды қолдана отырып, алаяқтар сіздің банктік шотыңызға кіру үшін сізбен жеке және банктік деректерді алуға тырысады. Сол үшін олар қоңырау шалған нөмірлерді оп-оңай қолдан жасайды. Бұл мысалы банктің кол орталықтарындағы қысқа нөмірі болуы мүмкін. Заманауи технологиялар мұны көп күш жұмсамай-ақ жасауға мүмкіндік береді. Бұл жағдайда алаяқтардың өздері
басқа қалада немесе тіпті басқа елде болуы да мүмкін. Сақ болыңыз. Алаяқтар көбіне өздерін банк қызметкерлері, қаржы ұйымдарының қауіпсіздік қызметі, коммуналдық қызметкер, құқық қорғау органдары қызметкерлері ретінде таныстырады. Есте сақтаңыз. Банктер ешқашан төлем карталарының толық деректемелерін, құпия сөздерді және басқа құпия деректерді телефон немесе электрондық пошта арқылы сұрамайды. Және AnyDesk және TeamViewer сияқты түрлі мобильдік қосымшаларды жүктеуді сұрамайды. Егер сіздің картаңызбен расында қандай да бір проблемалар туындаса, мұнда банк оны өзі бұғаттай алады және бұл туралы шартта көрсетілген байланыс арнасы бойынша хабарлама жіберуі мүмкін. Фишинг. Интернет алаяқтар олжасын қармағына әлуге тырысады. Олар электронды хаттамаларды жібереді, немесе ұқсас сайтқа аттарын сілтемелері бар SMS хабарламаларды жібереді. Ондай пайдаланушыларды өздерінің төлем картасының деректерін, сондай-ақ мобильді банкингтің логиндері мен құпия сөздерін енгізуге мәжбүрлейді. Ғаламтордағы әккілер боттар құрып, пайдаланушылармен өзара хат жазысып, олардың сеніміне кіріп, Facebook, Instagram, Telegram-ды қоса алғанда әлеуметтік желілерде белсенділік туда. Сондықтан сақ болғаныңыз абзал. Алаяқтар діттеген мақсаттарына жету үшін небір қулықтарға барады. Олардың көздегені сіздің дербес және төлем деректеріңізді, яғни ЖСН, төлем картаңыздың немесе шотыңыздың деректерін, SMS хабарламалармен келетін кодты, тіпті сіздің электрондық цифрлық қолтаңбаңызды білу. Зиянкестердің қолына құпия ақпарат түскен жағдайда карта мен шоттағы барлық қаражатты қолма-қол ақшаға айналдыру, сіздің атыңызға күмәнді мәліметтер мен жалған кредиттер рәсімдеу тәуекелі туындайды. Есіңізде болсын, күмәнді сілтемелер бойынша өтпеңіз, күмәнді интернет ресурстарда тіркелмеңіз. Қаржылық алаяқтарға қарсы 7 қарапайым ереже бар. Біріншісі, жеке және банктік деректеріңізді жария етпеңіз, картаңызды үшінші адамға бермеңіз. Екіншіден, сізге қоңырау шалып, әңгімесін ақша жөнінде өрбітетін бейтаныс адамдарға сенбеңіз. Бұл жерде дұрысы дереу банктік байланыс орталығына қоңырау шалу. Үшіншіден, уәкілеттілігі жоқ дүкендерден телефоныңызға қосымшалар орнатпаңыз және конфиденциалдық теңшеулерін мұқият қадағалап отырыңыз. Төртіншіден, төлем картаңыздағы трейд сервис функциясын өшірмеңіз. Бесіншіден, барлық транзакцияларды көріп отыру үшін мобильді банкингке SMS және пуш хабарламаларды орнатыңыз. Алтыншыдан, барлық онлайн сатып алуларды жалақыға байланыстырылмаған жеке төлем картаңыздың көмегімен және тек тексерілген сайттарда жасаңыз. Жетіншіден, электронды поштаға және мессенджерлерге жіберген белгісіз салынған файлдарды ашпаңыз. Өз құрылғыларыңызда лицензияланған вирусқа қарсы бағдарламалық қамтылымдарды ғана қолданыңыз. Сақтансаң, сақтай дейді емес пе? Олай болса, алаяқтар қазған орға омалуда, олқылыққа жол бермеуде өз қолымызда. Сол себепті әр қазақ қаржылық сауатын арттырса екен дейміз. Хабарымыз әрі қарай жалғастырамыз. Жалпы қоғамның сұранысына сай дәуір орнаған сайын заман қу болып барады. Мәселен, цифрлық технологиялар өмірімізге келгеннен бастап тірлігімізді тез тындырып, ойлағанымызды оп-оңай жүзеге асырып келеміз. Тиісінше соған сай құйтырқы іс-әрекеттерді көбейіп барады. Міне, әлгіндегі интернет әккілердің пайда болуы да сондықтан. Әсіресе, бүгіндері көпшілік қолма-қол ақшасыз есеп айырысуды жөн көреді ғой. Тіпті балақайларына да төлем карталарын ашып береді, ал ересектерді сан соқтырып жүрген айлакерлерге балаларды алдап түсіру қиын болсын ба? Сол себепті балаларға төлем карталарын бергенде ата-аналар нені ескеру қажет, керек кеңестерді кәдеңізге жаратыңыз көрермен. Әрбір бала карточканы пайдалану кезінде қауіпсіздіктің қандай негізгі ережелерін білуге тиіс және балаларды қаржылық алаяқтардан қалай сақтау керек. Қазақстандық банктер балалар картасын рәсімдеу үшін баланың ең төменгі жасына әртүрлі талаптар қояды. Бірі, балаға арналған атаулы картаны 5-7 жастан бастап рәсімдесе, ал кейбір банктерде тек 10 жастан бастап ашуға болады. Картаны рәсімдеу үшін ата-ананың жеке басын куәландыратын құжат және баланың туу туралы куәлігі қажет. Сондай-ақ кейбір банктер виртуалды карталарды ұсынады, яғни ата-анасының шотына байланыстырылған пластикалық тасымалдаушысыз. Десе де, электронды карта мен балақайлар көмегімен смартфон арқылы төлем жасай алады. Бонус ретінде қаржы институттары карточкаға ақысыз қызмет көрсетеді, немесе ойын-сауық орталықтарына, кинотеатрларға баруға жеңілдіктер ұсынады. Мұндай карталардың басты артықшылығы ата-аналар балаларына кез келген уақытта ақша аудара алады. Барлық транзакциялар
бақылайды. Аударымдарға белгілі бір шектеулер қойат, картаны бұғаттай алады. Атаналар банкты таңдау құқығына ие, бірақ барлық электрондық шот иелеріне қатысты белгілі бір қауіпсіздік ережелер бар. Мектеп оқушысына олар туралы төлем карточкасын ашқаннан кейін және мобильді банкты қосымшаны пайдаланбас бұрын айтып беру маңызды. Балалар карточкасын пайдалану кезіндегі негізгі қауіпсіздік ережелері мынадай. Ата-аналарынан басқа бөгде адамға өз картасын бермеу шарт. Пин-кодты картамен бірге сақтамау және оны картаға жазбау. Пин-кодты терген кезде банкоматтың немесе төлем терминалының пернетақтасын қолмен жабу. Карточканың сыртқы бетіндегі үш таңбалы CVV-кодты сондаяқ мобильді банкинг арқылы операцияларды жасаған кезде СМС арқылы келетін басқа да құпия кодтарды ешкімге көрсетпеу. Карточка жоғалған жағдайда ол туралы ата-анасына дереу хабарлау немесе банктің жедел желісіне қоңырау шалуға жет. Бала өзінің банк карточкасына қол жеткізген кездегі алғашқы әрекеттер төмендегідей болуы тиіс. Ең алдымен телефон кітабына эмитент банктің байланыс орталығының нөмірін қосу керек. Ол картаның сыртқы бетінде көрсетілген. Балаға картадағы ақшаға қатысты кез келген түсініксіз жағдайда ата-аналарға немесе осы телефонға қоңырау шалу керек екенін түсіндіріңіз. Жасөспірімге өз шығындарын қадағалауға көмектесетін СМС хабарлама немесе карточка бойынша операциялар туралы пуш хабарлама қызметін қосыңыз. Егер ол картасының ақша не үшін алынғаны белгісіз екен көрсе, ол бірден ата-анасын хабардар ете алады. Немесе бұл туралы банкке хабарлай алады. Қосымша сақтандыру ретінде баланың смартфонына алаяқтық сайттарды немесе қосымшаларды автоматты түрде бұғаттайтын ресми лицензиялық антивирустық бағдарламаны жүктеңіз. Баланың телефонында геолокация арқылы жоғалған жағдайда телефонды іздеу үшін пайдалы утилиталарды алдын ала жүктеп орнатқан дұрыс. Сондай-ақ телефонның өлшемдерін алдын ала өзгертуі керек. Егер сіздің балаңыздың смартфоны бөтен адамдардың қолына түссе, оны құлыптауға және барлық деректерді өшіруге мүмкіндік береді. Біз сұнған ақпарат ата-аналардың пайдасына шарап қалар деген оймен хабарымызды әрі қарай әсем әнмен жалғаймыз. Дегенмен қадірмен көрермендер экран алдынан алыстамаңыздар. Өйткені біздің бүгінгі бағдарламамызда әсем әнді сүбелі сұхбатта керекті деректе бар. Біздің ұжым сіздерге қызықты ақпарат ұсынуға сақадай сай. Ал қазір назарларыңызға ән тартуымыз ұсынамыз. Jungle.
Эфирге қайта оралдық, хабарымызды қарай жалғаймыз. Соңғы уақытта салық саласы цифрлық форматқа ауысып жатыр. Бүгінде бұл бағытта бірқатар жұмыстар атқарылып, көрсетілетін қызметтің 90% электронды түрде көрсетілуде. Сонымен қатар жалпыға бірде декларация ұғымы да енгізілген болатын. Бұл туралы сәлден соң арнайы маманмен кеңінен әңгіме өтетін боламыз. Ал қазір назарларыңызға мүлік салығы туралы ақпарат ұсынбақпыз. Жалпы мүлік салығын қай уақытқа дейін төлеу шарт және салық төлеуден кімдер босатылады? Экранға сер салайық. Қазақстан азаматтары мүлік салығын 2022 жылдың 1 қазанына дейін төлеу керек. Десе де, Қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитетінің шешімімен мүлік салығын төлеуден босатылатын және жеңілдіктерге құқығы бар азаматтар бар. Оларға кімдер жатады? Жеке тұратын зейнеткерлерге салықтан босату қарастырылған. Әрине, егер тұрғын үй және оған қоса салынған құрылыстары бар жер учаскелері мен шаруашылық жері болса, бұл ретте жеңілдік барлық жылжымайтын мүліктің жалпы құнының 1000 еселенген айлық есептік көрсеткіштік құны шегінде қарастырылған. Көрсетілген сомадан жоғары қалған мүлік үшін мүлік салығын төлеуі керек. Мүлік салығын төлеуден босату батыран атағын алған немесе алтын алқамен марапатталған көп балалы аналарға да қатысты. Дегенмен оларда тұрғын үй ғимараты, оның ішінде оған бекітілген құрылыстар бар жер учаскесі немесе оған іргелес жатқан жері болуы шарт. Олар үшін де жеңілдік барлық жылжымайтын мүліктің жалпы құнының 1000 еселенген айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде қарастырылған. Сонымен қатар мүгедектігі барлар мүлік салығынан босатылады. Оларда да тұрғын үй ғимараты және оған бекітілген құрылыстар бар жер учаскесі немесе оған іргелес жатқан жер, жеке шаруашылығы, бағбандық және саяжай құрылысы үшін белгіленген жер учаскесі, оның ішінде ғимараттар тұрғызылған жер, гараждар бой көтерген жері болуы керек. Аталған мүлік барлық жылжымайтын мүліктің жалпы құнының 1500 еселенген айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде салық төлеуден босатылған. Салықты қалай төлейді? Салықты төлем терминалдары екінші деңгейлі банктердің онлайн қосымшасы арқылы Есалық Азамат мобильді қосымшасында төлеуге болады. Қадірменді көрермендер, өдеткеніміздей мейманжай төрімізге құрметті қонағымызда келіп жайғасты. Біз бүгін мемлекеттік кірістер органдарына жалпыға бірдей декларациялау аясында салық декларацияларын тапсыру жұмыстары бойынша сұхбаттасатын боламыз. Ендеше таныс болыңыздар. Қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Еркебұлан Әптікеров студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Енді шынында да бүгін қаузағалы отырған тақырыбымыз ерекше деп ойлаймын, өйткені халыққа керекті, ең бастысы пайымдау керек, тиіс дүниелер айтылуға шарт. Енді әңгімемізді бастамас бұрын жоғарыда айтып өткеніміздей жалпыға ортақ, яғни жалпыға бірдей декларация ұғымы
осыған тоқталып өтейікші, бұл қашан пайда болды жалпы салық саласында, және не үшін керек, нендей тетіктер бар атқаратын деген секілді. Қайырлы күн. Жалпы жалпыға бірдей декларациялау бойынша ұғымға тоқталып өтетін болсақ, бұл негізі президентіміздің 100 нақты қадам ұлт жоспарының 42-ші тармағына сәйкес жеке тұлғалардың кірістері мен шығыстарын айқындау мақсатында қабылданған шаралардың бір парасы болатын. Жалпыға бірдей декларациялауда негізгі мақсаты көлеңкелі экономикаға қарсы және сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында, үшіншіден мына жеке тұлғаларымыздың түсетін табыстары бар, соны ашық көрсету мақсатында қабылданып жатқан шаралар. Енді оны кезең-кезеңмен жүзеге асыру бойынша шаралар қабылданып жатыр қазір. Төрт кезеңге бөлінді. Бірінші кезең мына 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап, бұл жерде мемлекеттік қызметкерлер және мемлекеттік қызметкерлердің жұбайлары тапсыратын болады. Екінші кезеңде сол мемлекеттік қызметке теңестірілген азаматтар және олардың жұбайлары қамтылады. Ал үшінші кезеңде жеке кәсіпкерлер, сонымен қатар жеке кәсіпкерлік субъектілеріндегі құрылтайшылар, сондай ақ дара кәсіпкерлер және олардың жұбайлары тапсыратын болады. Ал төртінші кезеңде жалпы халық болып, жалпыға бірдей декларациялау тәртібіне көшетін болады. Енді қазір бірінші кезекте жалпыға бірдей декларацияның 250-ші нысанды салық есептілігін тапсырады. Жалпы ол бойынша да қосымша түсіндіріп айтып өтетін болсақ, бірінші тапсырып атқан адам өзінің атында мүлкі, жері немесе банктердегі қаражаты, шетелдегі мүліктері туралы бірінші 250-ші формадағы нысанды декларацияны тапсырады. Сол 250-ші нысанда көрсетілген мүліктері туралы одан кейінгі жылдан бастап 270-ші нысанды салық есептілігін тапсыру, уже ары қарай жыл сайын тапсыруға міндеттеледі. Қысқаша осы. Енді ары қарай қазіргі таңда біздің қаламыз бойынша да мына жерде деректер бар еді, менде ала келген. 2021 жылы 12203 қала тұрғыны 250 нысанды салық есептілігін тапсырған болса, бүгінгі күнге соның 11358 тұлғасы тапсырып отыр, яғни 845 тұлға қалып тұр. Ол бойынша қазір салық есептілігін тапсырту жұмыстары жүргізіліп жатыр қазір. Салық кезеңінің аяқталуына жақын қалған өздеріңізде білесіздер. Соған сәйкес біз қазір түскі үзіліс уақытында да кезекшілікке ішке мамандарды қойып, түсінбеген азаматтарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Қалай тапсыру керектігін білмеген адамдарға көрсетіп, тапсырту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз қазір. Енді білуімізше, ертеңе 15 қыркүйек күні соңғы күні. 15 қыркүйекті қоса алғанда бүгінгі күнге дейін бұл жалпы бірдей ортақ декларацияны тапсырмаған осы мемлекеттік қызметкерлер ғой, қазір тапсырып жатырған мемлекеттік. Иә, бұл жерде мемлекеттік қызметте жұмыс жасайтындар бар және мемлекеттік қызметке теңестірілген, сөзімнің барысында айтып өттім, теңестірілген лауазымда қызмет атқаратындар, яғни квазимемлекеттік секторда қызмет атқаратындар және сол лауазымда қызмет атқарып жұмыстан босаған азаматтарды тапсыруға міндетті. Ал ертеңге дейін дәл осы қызметті тапсырып үлгермегендер нені ескеру керек? Бұл жерде бізде салық кодексіне сәйкес мерзімде салық есептіліктері табыс етілмеген жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің талабына сәйкес әкімшілік жауапкершілікке тартылатын ескерген дұрыс. Ол жерде бірінші ескерту түріндегі шара қолданылады, одан кейін айыппұл салынатын болады. Бір жыл ішінде қайталанған жағдайда. Енді бүгінгі эфирді көріп, осы жаңағы өзінің міндеті есіне түсіп, салық декларациясын енді тапсыруға ниеттенетін болса, қалай және қайда барып құжаттарын өткізу керек? Енді бұл жерде өзінің табысы менен атындағы мүлік туралы ақпараттарын жинақтап алып, ешқайда бармай-ақ мына есалық азамат деген мобильді қосымша бар. Біздің кірістер органдарының қызметін цифрландыру мақсатында қабылданған бағдарлама. Сол бағдарлама арқылы ешқайда бармай-ақ
ана бір реттік SMS код алу арқылы тапсыруға болады, толық мүмкіндік бар. Және салық кабинеті арқылы да электронды кілтіменен тапсыра алады. Ал енді бүгінге дейін қанша азамат тапсырмады енді бұл құжатты? Бұл құжаттан жаңа сөзімнің барысында айтып кеттім, 845 тұлға қалып тұр бүгінгі күнге. Қазірдің өзінде келіп жатқан азаматтарымыз бар табыс етуге, легі тоқтап жатқан жоқ. Осы бүгін ертеңдері мүмкіндігінше толық аяқтауға біз жұмыс жасайтын боламыз. Келіп тапсырам деген азаматтар болса, біз барлығына толық қызмет көрсетеміз. Бұған дейінде 270 нысан салық есептілігін тапсыру бойынша бірнеше рет ақпараттандыру жұмыстары да жүргізіліп келе жатыр. Өздеріңіздің телеарна арқылы да бірнеше рет тікелей эфирде сұхбат та берілді. Ол бойынша сонымен қатар түсіндірме жұмыстары да жүргізілді. Енді әңгіменің шынтуайтын айту керек. Барлығы бірдей емес қой енді азаматтардың. Кейбіреулері мәселен өзінің жаңа табысын жасырып, осы құжат тапсырудан бұлтаруы мүмкін. Ондай бір деректер кездесті ма қазіргі таңда? Енді ондай жағдайлар әрине болады. Өткені не бүгін осы соңғы күні қалды деп отырмыз ғой. Вот осындай уақытта азаматтарымыз әкімшілік жауапкершілікке тартылмасын істейді. Қандай қадам қорады? Салық есептілігін нөлдік көрсеткішпенен ешқандай мүлік те көрсетпейді, табыс та көрсетпейді, солай жіберіп қояды. Ол енді біз тарапымыздан атында қандай мүлік бар, қандай табысы бар екенін зерделеу жұмыстарын жүргізеді. Сол уақытта уәкілетті органдардың берген мәліметіменен салық декларациясының мәліметі сәйкес келмеген жағдайда ол кезде де табысын, мүлікін жасырған үшін көрілетін тиісті шара бар. Алайда жеке азаматтарымыз, жеке тұлғаларымыз салық декларациясын қазір нөлдік көрсеткішпен тапсырып, ортаға уақыты болған кезінде барлық табыстарын түгелдеп толық қосымша есептілік ұсынатын болса, сол біз қосымша ұсынылған есептілікті негізге аламыз. Ондай да мүмкіндіктер бар. Айда соңына дейін жасырып қалудың қажеті жоқ. Жасырып қалудың қажеті жоқ. Ол енді барлық уәкілетті органдар арқылы да және тиісті жұмыс жасап отқан мекемесі арқылы табысы туралы мәліметтер алынады. Қазір енді өздеріңізге белгілі ме, азаматтарға арналған үкімет корпорациясы арқылы барлық мемлекет мүліктеріңіз жеке меншіктегі барлық сол жерде көрінеді. Яғни ортақ база бар. Ортақ жүйе бар. Сол жүйеден барлық мәліметтер алынады, сол жүйенің мәліметімен сәйкестендіріледі. Ал егер ауытқу туған жағдайда, ол кезде бірінші хабарлама жібереміз, ары қарай не үшін жасырғандығын анықтаймыз, қосымша салық есептіліктерін ұсындырамыз, ұсынуға мүмкіндік береміз. Енді өзіңіз маман ретінде айтып отырсыз, қай мемлекетті алсақ та кез келген елде салық бар. Бұл енді бір баяғыдан келе жатқан қалыптасып қалған жүйе, бұл тіпті экономиканың бір ажырамас бөлігі деп те айтып жатамыз ғой. Дегенмен әлгінде айтып өткен 845 азамат әлі күнге дейін халықтың осы бір салық саласында болсын, бір қаржылық тұрғыда сауаты бір аздау екенін көрсетіп отыр ғой демек. Енді бұл ретте сіз өзіңіз маман ретінде халықтың жалпы осы тұрғыда, яғни салық болсын, қаржылық тұрғыда болсын, сауаттылығына қандай баға берер едіңіз? Әрине бұл жөнінде айтып өтетін болсақ, мысал қалып қарайтын болсақ, бүгінгі күннің өзінде мысалға 15 қыркүйекке дейін уақыт белгіленді ғой. Анау 1 қаңтардан бастап 15 қыркүйекке дейін көп ешкім уақыт бар ғой дейді де, жайбарақат жүреміз. Қазақ болғаннан кейін өзімізде бәрімізде білеміз, қай нәрсенің уақытына тақалады, сол уақытта барып қимылдайтын әдетіміз бар. Бұған дейін де біз тарапымыздан барлық 12203 тұлғаны айтып өттім ғой, тапсырған болатын деп. Вот солардың барлық телефон нөмірлері бар. Соларға да звондау арқылы біз біраз жұмыстарды ұйымдастырдық. Бұған дейінгі звондағанымызда 15 қыркүйекке дейін уақытымыз бар ғой біздің деген әңгімелер де айтылды. Айтылмады емес, ол да айтылды. 15 қыркүйек күні базаға загружение болады. Бүкіл Қазақстан тапсырғандықта база шамалы жұмыс жасауы кедергі болуы мүмкін. Вот сол уақытта қалып қойып отса, ол да айыппұлға кетіп қалады. Немесе әкімшілік шараға жауапкершілікке тартыласыз. Ол жөнінде де айтып түсіндірдік. Қазір халықтың жа несіне баға бер деп отырсыз ғой, енді қазір халыққа бірдеңе деп баға беру қиын, бірақ енді жалпы осы салық мәдениетін қалыптастыруда барынша жақсартуға жұмыс жасап жатырмыз қазір.
Яғни әлде сауатын артыру керек қой демек. Иә, өйткені бізге белгіленген уақыт болама, сол уақытқа дейін уже тапсырып, бәрін бітіріп қойып, сол уақытта жайбарақат жүретін деңгейге жеткізуіміз керек. Әлде болса бізде ол жағы шамалы ақсап тұр. Сонан соң абай айтқандай қолымды мезгілінен кешірмеді деп сан соғып қалып отырады ғой. Түсінікті. Енді жоғарыда айтып өттік, қазір салық саласында бір қатар жұмыстар атқарылып жатыр. Оны көз көріп жүр. Өйткені осы насихаттау барысында әр сұхбаттасқан сайын әртүрлі бір жаңашылықтарды айтып жатырмыз. Енді бұл дегеніміз бұл сала тоқтап тұрған жоқ. Алға қарай жылжу бар, жұмыстар атқарылып жатыр. Және ең бір қуантарлығы қазір 90% онлайн түрде, яғни электронды форматқа ауысты. Яғни үйден шықпай қазір азаматтар өздерінің осы салығын төлеп, әрі қарай еншісін тапсырып отыруға да болады. Енді бұл электронды, яғни цифрлы форматқа көшу сіздердің, яғни салық саласын қаншалықты жүйелендірді? Және көлеңкелі істердің алдын алуға жағдай жасады деп айта аласыз ба? Әрине, бұл жерде айтып өту керек, салық саласы болғаннан кейін ортада салық есептілігі немесе қаржы жүретін жер. Бұл жерде электронды түрде болатын нәрсе болғаннан кейін, электронды қызмет алатын болса, ол салық саласының қызметкерімен тікелей байланыс жойылады біріншіден. Екіншіден, мына тапсыратын есептілікті әркім өзінің сауаттылығының деңгейінде есебі бойынша еркін тапсыра алады. Сен мынандай тапсыр, мынандай тапсыр деген сияқты ешкімнің ықпалы жоқ, солай тапсырылады. Енді жаңа сөзіңіздің барысында айтып өттіңіз, мына электронды көрсетілетін қызметтер бойынша. Енді біздің салық саласы бойынша жалпы мемлекеттік кірістер органында 49 мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Оның жерде салық саласы бойынша 26 қызмет, кеден саласы бойынша 17 қызмет. Жалпы ішкі аудит Астана комитетімізде жүргізіледі. Ол жақта 6 қызмет түрі көрсетіледі. Енді соның біздің қалалық кірістер басқармасында 13 қызмет түрі электронды түрде көрсетіледі. Яғни біздің қазіргі таңдағы мәліметтерімізге сәйкес көрсетіліп отырған қызметтеріміздің статистикасын қарайтын болсақ, 2021 жылы бізде барлығы 299813 қызмет көрсетілген. Оның 97%-дан астамы электронды түрде көрсетілген қызметтер. Ал биылғы жылдың 8 айын алатын болсақ, 150 мыңға жуық қызмет көрсетіліп тұр. Оның 99%-дан астамы электронды түрде көрсетілетін қызметтер. Қазіргі таңда жалпы электрондық түрде көрсетілетін қызметтердің үлесі басым қазір бізде. Жалпы 100%-ға жақындап тұрмыз. Енді бұл жерде айтып өту керек, бізде электрондық қызмет көрсету үшін бірінші кезекте мына салық төлеушінің кабинеті негізгі барлық қызметтерді сол жерден алуға болады. Сондай ақ өзіңіз айтып өттіңіз, е-салық азамат мобильді қосымшасы бар, сонымен қатар е-салық бизнес мобильді қосымшасы бар. Яғни е-салық азаматымыз жалпы халыққа, мына тұрғындарға қолдануға арналған болса, е-салық бизнесіміз жеке кәсіпкерлерімізге сондай ақ мына заңды тұлғаларымызға арналған бағдарлама. Ал енді бұл жерде электронды форматта тапсырған кезде бір ақпаратты бұрмалау, яғни бір көлеңкелі істердің болмауына жағдай жасап отыр ғой демек? Жоқ, ешқандай жағдай жасау деген жоқ. Бұл жерде қазір бұрмалап бұл жерде ешқандай іштен көрсете алмайды, өйткені салық органдарына ұсынатын мәліметтің барлығы тиісті мына уәкілеттік органдардан мәліметтер алынып, солармен салыстырмалы жұмыстар жүргізіледі бізде. Кәсіпкерлік саласы бойынша да мысалға жеке кәсіпкерлеріміз немесе заңды тұлғаларымыз өздері салық есептілігін ұсынып, мысалға алып қарайтын болсақ, қосылған құн салығы бюджетке төленетін сол салықты төлеу үшін де келесі бір мекемеден мен осы затты сатып алдым деп ол шот фактурасын ұсынады. Келесі мекеме именно соған осы аталған мекемеге тиісті осындай зат сумаға шот фактураны жазып өзіне қояды, осындай затты саттым деп. Ол бір-бірімен салыстырмалы түрде жүргізіліп отырады. Ал екеуі аралығында ауытқу анықталған жағдайда тиісті салық органдары тарапынан хабарлама жіберіледі. Салық кодексі мен әкімшілік құқық бұзушылықтар кодексіне сәйкес тиісті шаралар қолданылады. Толық тексерістен өтеді ғой. Иә, толық тексеруден, камералдық бақылаудан өтіп отырады оның бәрі. Сондықтан ол жерде ешқандай электронды түрде көрсетілген қызметтер тарапынан салықтан жалтару немесе көлеңкелі бизнеске бару деген мәселелер ол жерде
жол бермейді оған. Түсінікті. Жоғарда да біздің сюжетімізді айтып өттік. Мысалы, мәселен, мүлік салығын төлеу үшін 1 қазанға дейін уақыт белгіленген, ал осы жалпыға ортақ декларацияны тапсыруға 15 қыркүйекке дейін уақыт белгіленген деген секілді. Қазір енді тиісінше жылдың соңына енді жақындағаннан кейін бұл жерде бізде сіздердің тараптарыңыздан бір салық төлеуге қойылатын шектеулер бар ғой, мерзімдер, яғни уақыттары. Сол секілді алда бір енді мерзімі келіп тұрған, мерзімі жақындап қалған қандай тағы бір үлкен салықтың түрлері бар? Бұл айтуыңыз өте орынды. Қазіргі таңда мына мемлекеттің бюджеттің жалпы қазынасын құрайтын салық деп айтамыз ғой. Бүгінгі күнге алатын болсақ, мысалға мүлік және жер салықтарын төлеу 1 қазанға дейін төлеуге тиіс мына жеке тұлғаларымыз бен азаматтарымыз атындағы салық салу объектісі мүлкі барлар. Соны айтып өтуге болады. Қазір санаулы күндер қалды мүлік салығын төлеудің уақыттың таяу бітуіне уже. Сол үшін 1 қазанға дейін жалпы мына мүлік салығын төлеуге шақырамыз. Ал егер уақытында төленбей 1 қазаннан кешігетін болса, біз тиісті хабарламаларын береміз төлемегендік туралы. Және әрбір өткен күн үшін өсімпұл есептеледі. Ал хабарламаны орындамаған жағдайда салық бұйрығы шығарылып, мына жеке сот орындаушыларына жолданады. Жеке сот орындаушылары өз құзырет шегінде ары қарай салық төлеушілердің жеке шоттарын бұғаттайды, карточкаларын жабады. Сондай-ақ атындағы мүліктеріне жаңағыдай арест қояды. Сөйтіп бюджетке өндірілетін салықтарды толық өндіреді. Өндіргеннен кейін барып жеке сот орындаушы мемлекетке төленетін салықпен қоса өзінің жасаған атқарған жұмысына байланысты қызметін алады өзінің. Ол бір салық сомасының бір 25%-на дейінгі ақша тағы оған да қосып төлейді. Ал бұлардың бөлек тағы қандай науқандар жүріп жатыр қазір? Қазір енді өздеріңіз білесіздер, мына жеке кәсіпкерлердің бақылау касса машиналарының бағдарламасын жаңарту жұмыстары қолға алынған болатын. 15 қыркүйекке дейін де болғанда өткенде уақыт белгілеп берген болатын бізге. Қазіргі таңда енді ол уақыт өте тығыздығына ескере отырып 31 желтоқсанға дейін уақыты созылды. Жылдың соңына дейін бақылау касса машинасының бағдарламасын жаңарту керек. Сонымен қатар бақылау касса машинасынан шығатын түбіртектер, түбіртектерді қазақ тіліне ауыстыру жөнінде шаралар қабылданып жатыр қазір. Ол бойынша да қосымша түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз қазір. Бұған дейін мына бақылау касса машинасынан берілетін түбіртектің бәрі ресми тілде, яғни орыс тілінде болған болса, енді осы жаңа жылдан бастап қазақ тілінің имиджін көтеру мақсатында дейміз ғой, бақылау касса машинасынан шығатын түбіртектерді де қазақ тіліне ауыстыруды қолға алып жатырмыз қазір. Ол енді мына тіл туралы орталықтар бар, тіл туралы өзінің ұйымдары бар, солармен бірлесіп қазір жұмыстар жүргізіп жатыр, түсіндірме жұмыстары. Және қазіргі таңда осы халықтың қызу талқылауында жүрген кез келген адамның осы банктегі ақпаратын беру ғой енді. Бұл 2023 жылы басталады делінді. Әрине, бірінші кезекте жаңағы мемлекеттік қызметкерлер мен квазимемлекеттік қызметкерлердің жеке аударымдарынан ақпарат алып, оған салық салу төлемі бойынша. Енді бұл бағыттағы жұмыстар қалай жүріп жатыр? Бұл жерде енді айтып отқан тақырыбыңыз бойынша, бірінші кәсіпкерлік, жеке кәсіпкерлік субъектілеріне байланысты қолданылады. Солардың жеке шоттарына аударым болып, немесе жеке шотын толықтыру болып түскен қаржылар бойынша саралау, талдау жұмыстары жүргізіледі. Күнделікті өзінің шегі бар, қойылатын, сол шектен асып түсетін жағдайда ол уже жеке кәсіпкерлігінің табысы болып есептеліп, соған қарай табысына қосуға бейімделеді. Соған қарай бағытталады. Бұл бағыттағы жұмыстар 2023 жылдан басталады. Сол уақыттан басталады. 2023-тен бастап өзіңіз айтқандай, енді оған дейін қазіргі таңда мобильдік төлемдер бойынша ғой енді айтып отқан. Сол мобильдік төлемдер бойынша қазір тек банктермен әлеменен бақылау касса машиналарының бәрін төлем карточкалары арқылы бәрін жүйелейтін шоттарды ашу жұмыстары қазір жүргізілуде кәсіпкерлер тарапынан. Енді жаңа біз тарапымыздан қабылданып жатқан шаралардың бірін тағы айта кету
жүн санап отырым, мысалы, азаматтық бақылау түбіртек талап ет деген акция. Қазіргі таңда қоғамда да қызу жүріп жатыр. Барлық дүкендердің бақылау касса машиналары қазіргі таңда көп жағдайда түбіртекті бере бермейді. Соған байланысты 2020 жылдан бастау алған түбіртек талап ету акциясы әлі де жалғасып келе жатыр. Қазір чек бермеген жағдайды оны суретке түсіріп, вайфон кешпек деген бағдарлама бар. Әлеуметтік желілерде де ақпараттандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мобильді қосымша ол да жүктеп алады телефонға. Чек бермеген магазиннің атауын көрсете отырып суретке түсіреді. Чек алмағандығын дәлелдеп, біздің кірістер органының мобильді чатына салады. Сол жерден бізден арнайы мамандар бар, тексеру жүргізеді, анықтайды. Егер дәлелденген жағдайда, жаңағы қатысушы тұлға деп атаймыз, өтініш білдірген азаматқа 1000 теңге көлемінде сыйақы түседі телефон нөміріне. Оны да жалпы ақпараттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы халыққа ол да керек ақпарат деп есептейміз. Нәтиже қалай қазір енді? Нәтиже қазіргі таңда жыл басынан бері 300-ге жуық өтініш түсті. Оның бір 50-ден астамы дәлелденбеген болып есептеледі. Оның ар жағында бір 250-ге жуығы уже дәлелденіп, тиісті сыйақыларын алды өтініш білдірген азаматтарымыз. Түсінікті. Енді дәл қазір сұхбатымызды қорытындылай келе, осы біздің экран алдына жайғасқан көрермендерімізге осы 15 қыркүйекке дейін төленуі тиіс жалпыға бірдей декларация туралы және де осы мүлік салығын төлеуге байланысты айтарыңыз болса, мархабат. Дәл қазір камералар сізге жұмыс жасап тұр. Рахмет. Енді жалпы халықтың барын жалпыға бірдей декларациялау бойынша 15 қыркүйекке дейін 270 нысанда салық есептілігін тапсыруға шақырамыз біріншіден. Екіншіден, 2021 жылға мүлік және жер салықтарын 1 қазанға дейін төлеуге шақырамыз. Еркебұлан мырза, студиямызға уақыт тауып келіп, ең басты халыққа керекті мағлұматтарға айтқаныңызға алғысымыз білдіреміз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Қызметте табыс болыңыз. Көңілі күйді, биле.
Әуезденің ұрғағымен хабарымыздары қарай жалғастырамыз. Қазір өздеріңізбен еліміздегі соңғы жаңалықтармен бөліспекпіз. Жуырдағына парламент мәжілісінің депутаттары Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы конституциялық заң жобасын мақұлдады. Заң тармағы 6 тараптан тұрады. Аталмыш 6 бөлімде адам құқығы туралы толық қамтылып, бүгін жүйесіне дейін айтылады. Ендеше уақыт көпке созбай, назарларыңызға жаңа заң жобасы жайында бейнеақпарат ұсынамыз. Жібер болмаңыздар. Парламент мәжілісінің депутаттары Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы конституциялық заң жобасын мақұлдады. Құжатты мәжілістің жалпы отырысында Қазақстан Республикасы әділет министрі Қанат Мусин таныстырып өтті. Сондай-ақ бұл заң жобасы 2022 жылғы 16 наурызында мемлекет басшысының «Жаңа Қазақстан, жаңару мен жаңғыру жолы» жолдауын іске асыру мақсатында әзірленді. Оның айтуынша, заң жобасының мақсаты адам және азамат құқықтарын жүзеге асырудың кепілі ретінде адам құқықтары жөніндегі уәкілдің конституциялық мәртебесін қамтамасыз ету бөлігінде Қазақстан Республикасының конституцияларына енгізілген өзгерістерді іске асыру. Мұны министр, өздеріңіз білетінде конституцияның жаңа 83 тараудың бірінші бабының нормалары, оның қызметінің міндеттерін, тәуелсіздік кепілдіктерін және кез келген басқа мемлекеттік органдар мен лауазымды тұлғалардың өкілеттіктерін жүзеге асыру кезінде жауап бермеуін белгілейді. Бұдан былай уәкілдің құқықтық мәртебесі мен қызметін ұйымдастыру конституциялық заңмен айқындалады. Айта кетейік, уәкіл туралы қолданыстағы заң жақында өткен жылдың 29 желтоқсанында қабылданған болатын. Ол қазірдің өзінде уәкілдің қызметі туралы негізгі ережелерді қамтиды. Осыған байланысты парламент мәжілісінде ұсынылған уәкіл туралы конституциялық заң жобасы қолданыстағы нормалар негізінде мақсатты толықтырулар мен заң құрылымын қайта қарау арқылы әзірленеді деп түсіндірді. Мусиннің айтуы бойынша конституциялық заң жобасы 6 тарау 23 баптан тұрады. Уәкілдің құзыретін күшейту бөлігінде біріншіден конституция нормаларын іске асыру мақсатында заң жобасында уәкілдің Қазақстан Республикасы конституциясының талаптарын сақтау мәселесі бойынша конституциялық сотқа жүгіну құқығы қарастырылған. Екіншіден, басқа мемлекеттерде олардың шақыруы бойынша адам құқықтары мен бостандықтарының сақталуын бақылаушы ретінде әрекет ету құқығын беру ұсынылды. Үшіншіден, уәкілдің құзыретін күшейту мақсатында оның арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсететін ұйымдарға және қылмыстық атқару жүйесі мекемелеріне кедергісіз бару құқығы бекітілген. Уәкілдің қызметін ұйымдастыру тиімділігін арттыру заң жобасында адам құқықтары жөніндегі ұлттық орталық басшысының орынбасары лауазымын сондай-ақ ұлттық орталықтың қосымша функцияларын енгізу ұсынылады. Конституциялық заң жобасының қабылдануы адам құқықтары жөніндегі уәкілдің қызметіне, оған Қазақстан Республикасының конституциясы мен берілген өкілеттіктерді жүзеге асыруға негіз болмақ. Бұқараны бір қуантқан тағы бір жаңалық, енді елімізде еңбекке қабілетті 9 миллион адам тегін курстардан өте алады. Бұл біріншіден халық арасындағы жұмыссыздықты азайтуға сеп болса, екіншіден тепсе темір үзетін жастардың кәсіп ашып, нәсіп қылуына жағдай жасамақ. Тағы бір тетігі курстар онлайн форматта жүргізіледі, демек үйден шықпай-ақ шеберлік сабақтарын игеріп, бизнеске бағыт алуға болады. Қазақстанда 9 миллион халық Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің тегін оқыту курстарымен қамтылады. Министрлік мәліметінше елімізде әлеуметтік кодекс жобасы шеңберінде азаматтарды жаппай оқыту және білім беру сапасын жақсарту үшін негіздер қалыптастырылып, ол заңнамалық деңгейде бекітілетін болады. Біріншіден, тегін оқыту курстарымен қамтылатын еңбекке қабілетті азаматтар санын бірнеше есе арттыру жоспарланған. Егер бұрын Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің желісі бойынша азаматтардың жекелеген санаттары ғана бұл шамамен жылына 500 мың адам оқытылып келсе, енді әлеуметтік санаты мен мәртебесіне қарамастан еңбекке қабілетті жастағы барлық азамат қамтылады деп жоспарлануда. Демек, енді 9 миллионға жуық қазақстандық тегін курстарға қатыса алады. Атап айтқанда, мемлекет жұмыс берушілердің өтінімі бойынша жұмыссыздар мен халықтың жекелеген нысаналы санаттары үшін қысқа мерзімді тегін оқыту
курстарын ұйымдастыратын болады. Бұл ретте оларға оқытудың түрлі форматтары. Оның ішінде skills.еңбек.кз платформасында онлайн оқытуды ұсыну көзделуде. Бүгінгі күні бұл платформада 121 курс орналастырылған. Оның 97-сінен тегін өтуге болады. Министрлік мәліметінде жұмыс берушілер өз қызметкерлері үшін жаңа технологияларды енгізуді немесе жаңа өндірістер ашуды ескере отырып, біліктілікті арттыру, қайта бейіндеу курстарын ұйымдастырады. Оқыту жұмыс берушінің таңдауы бойынша жұмыс орындарында, оқу орталықтарында, немесе білім беру ұйымдарының базасында өтетін болады. Азаматтар әлеуметтік мәртебесіне байланысты мемлекет немесе жұмыс берушілер ұйымдастыратын тегін курстардан өте алады, немесе ақылы курстарды өз қалауы бойынша таңдай алады делінген. Екіншіден, еліміздің жоғары оқу орындары мен колледждерінде оқыту сапасын жақсарту үшін кешенді шаралар қабылдау көзделіп отыр. Ұлттық біліктілік жүйесін қайта жүктеу осыған бағытталған. Бұл туралы ведомствода жұмыс берушілер кәсіп стандарттар арқылы білім беру бағдарламалары жаңартылатын жұмыс күшінің дағдыларына талаптар қоятын болады. Кәсіби біліктіліктерді таныту орталықтары кәсіби біліктіліктерді, оның ішінде ресми, бейресми және информалды білім беру арқылы алынған мамандардың жекелеген дағдыларын бағалайды және тиісті сертификаттар береді деп мәлімдейді. Осынау пайдалы ақпараттардан соң қадірменді көрермендер, назарларыңызға көңіл сергітер әсем ән ұсынамыз. Сонан соң хабарымызды әрі қарай қайта жалғайтын боламыз. Мені тұрғанда
Әуезенің арағымен тікелей эфирге қайта оралдық көрермен. Жалпы елдің не жердің атауы өзгергені жайлы көп аса ести бермейміз. Дегенмен атауын бірнеше рет өзгерткен өңірлер де бар. Мәселен, Қапшағай қаласының атауы Қонаев болып өзгертілді. Осылайша аса көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері үш мәрте социалистік еңбек ерінің есімін алған қала 21-ші ғасырда атауы жиі өзгерген қалалар қатарына қосылды. Жалпы қаланың не өңірдің атауы көп өзгере бермейді, дегенмен де елімізде кейінгі 10-100 жылдықта атауы жиі ауыстырылған қалаларда бар екен. Ал қазір назарларыңызға осындай шаһарлар туралы қызықты бейнеақпарат ұсынамыз. Су атауының өзгеруіне себеп көп. Халықтың қажеттілігінен бастап, саяси жағдайларға байланысты кейде елдің экономикалық шығындарын азайту мақсатында да өзгертіп жатады. Шағын елді мекеннің атын өзгерту оңай, ал ірі елді мекен қаланың одан қалса облыс сияқты ірі территориалды аймақтың атын өзгерту қиын. Ендеше 21-ші ғасырда қиындықтарға қарамай, атауы өзгерген Қазақстан қалалары жайлы сөз етеміз. Біздің тізімді Нұр-Сұлтан қаласы бастап тұр. Елордамыз Астана қаласының атауы 2019 жылы 20 наурызда өзгертіліп, Нұр-Сұлтан деген атау алды. Сол кезеңде Қазақстанның жаңадан сайланған президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегін елеу мақсатында елорданың атына елбасының атын беру ұсынады. Жалпы бұл қаланың тарихы біршама қызық. Аты бір емес, бірнеше рет ауысқан. Әу баста Ахмолинск, Целиноград, одан кейін Ақмола қаласы болды. Ел тәуелсіздігін алып, Астана көшіру жайлы ой айтылып, 1997 жылы Ақмола қаласы елдің астанасы болып жарияланды. Бір жылдан кейін 1998 жылы 6 мамырда қаланың аты өзгеріп, Астана деген жаңа атау берілді. Содан кейін 21 жылдан соң 21-ші ғасырда Астананың аты тағы ауысты. Ендігі аты Нұр-Сұлтан қаласы. Тізімдегі тағы бір шаһар Қонаев қаласы. 2022 жылы 3 мамырда Қапшағай қаласы ресми түрде Қонаев қаласы деп өзгертілді. Бұл қала 1970 жылы Қапшағай су қоймасының маңында құрылған қала. Қазіргі таңда 2 округ және 11 елді мекеннен тұрады. Алматы қаласынан солтүстікке қарай 56 шақырым жерде орналасқан. Қазақ тілінде Қапшағай атауы таршатқал немесе қысылған жер дегенді білдіреді. 2022 жылдың 16 наурызында президент Қасым Жомарт Тоқаев Қапшағайдың атын халық қаласы Қонаев деп өзгертуді қолдайтынын мәлімдеді. Сондай-ақ ол Алматы облысының жаңа орталығы, одан орталығы Талдықорған қаласында орналасқан жаңа Жетісу өңірінің бөлініп шығуын ұсынды. Қалада әскери бөлім, бірнеше зауыт пен ойынханалар бар. Халық саны шамамен 60 мыңнан асады. Семей қаласы. Бұрынғы Семей-Палатинск қаласы 2007 жылы экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысы бойынша Семей болып өзгерді. Қаланың тарихта қазақша аты Жеті шатыр. Соның орысша аударылған Семей-Палат нұсқасы Кеңес одағы тұсында қалатына айналып кетті. Бұл қала Қазақстанның мәдени астанасы саналады. Алашорда қайраткерлерінің бас қосқан қаласы. Қазіргі уақытта 2022 жылдан бастап президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың ұсынысымен Абай облысының орталығы болып жарияланды. Халық саны шамамен 350 мыңға жуық. Ал елорданың атауы тағы да өзгеруі мүмкін. Депутаттардың елордаға Астана атауын қайтару туралы ұсынысы мемлекет басшысының келісімімен конституциялық заң жобасына енгізілді. Депутаттардың елордаға Астана атауын қайтару туралы ұсынысы мемлекет басшысының келісімімен конституциялық заң жобасына енгізілді. Бұл туралы Қазақпарат мемлекет басшысының баспасөз хатшысына сілтеме жасай отырып хабарлады. Жуырда парламенттегі депутаттар тобы елорданың бұрынғы Астана атауын қайтару туралы ұсыныс білдірген еді. Депутаттардың бұл бастамасы президент тарапынан қолдау тапты. Ал халық қалаулылар болса, өз кезегінде тұрғындармен кездесулерде айтылған ұсыныстарға, сондай-ақ референдум кезінде азаматтардың көптеген өтініштеріне сүйене отырып осындай шешімге келгендерін айтады. Мәжіліс депутаттарының ұсынысы мемлекет басшысының келісімімен конституциялық заң жобасына енгізілді. Сондай-ақ жазбада тұңғыш президент атындағы басқа да нысандар өз атауларын сақтап қалуы керектігі айтылған. Президент Қазақстанның қазіргі мемлекеттілігін нығайтуда және елорданың іргесін қалауда Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың шешуші рөл атқарғаны тарихи факт деп санайды. Сондықтан тұңғыш президент атындағы басқа да нысандар өз атауларын сақтап қалуы тиіс делінген жазбада. Көзқарақты көрермен, хабарымыздың бүгінгі шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Ертең дәл осы уақытта төл арнаның тікелей эфирінде өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Көріскенше күн жақсы, аман болайық, бар болайық.
қадай тұлымын, салбырайдай жұбырт қыдай боз үйден, сен шығасың керіл